Күлтегін жырының авторы сол кезде өмір сүрген атақты ақын Иоллық тегін болатын. Күлтегін жыры біздің бабаларымыздың жауынгерлік даңқын, елдің бірлігін паш еткен тамаша шығарма. 731 жылы Күлтегін 47 жасында қайтыс болғанда оның басына ел тарихын жазып, Орхон, Енисей жазбалары арқылы ескерткіш орнатылады. Иоллық тегін 2. Шығыс түркі қағанатының қағаны Күлтегін мен Білге қағанға арналған көне түркі жазба ескерткіштерінің авторы. Күлтегін ескерткішінде Иоллық тегін өзінің ата бабаларына арнап орнатқан ескерткіштегі жазуларды өзі жазғаны туралы баяндайды. Жырды жазып қалдыру мақсаты туралы былай дейді. Мұны естіп біліндер. Көңілімде қандай тәтті сөздерім болса, соларды мәңгі тасқа жаздырдым. Оларды менен кейінгі ұрпақтарым көріндер, ұғыныңдар. Иоллық тегін қашанда Қытай мәдениетінің елімізге етене кіруіне қарсы болды. Өйткені халқымыз тек көшіп қонып жүрген халық және де біздің материалдық мәдениетіміздің арасына Қытай мәдениетінің енуіне жол бермеді. Иоллық тегім былай деп жазды. Түрік халқы сен өзіңе олардың әдемі сөзіне, қымбат бағалы тастарына қызықпа. Зұлым елдер түрік халқын осылай үйретер еді айтатын болсақ. Кім алыс тұрса, оған өте жаман ақыл келгіш. Ал егер кім жақын өмір сүрсе, оған өте әдемі ақыл кереді. Мұндай сөздермен оларды үлгі етті. Ал сен адамдар ақылды емес, сөзді тыңдап қаншамасы өліп қалды. Жақсы ақыл үшін ол кезде әскери қызмет, сонымен бірге басқа адамның қызығушылығы үшін өмірлерін қаншама адам қиды, өз отанынан алыста жүріп. Сен түрік елінің халқы әр жерде кезіп, өзіңді соғысқа өміріңді қидың. Сіздер ол кезде тірі болсаңдар да, бүкіл жерді шарладыңдар. Бірде тірі болып, бірде өлі күйде. Түркілер қытайлықтарды тапқаштар деп атаған. Иоллық олар туралы былай деп жазды. Тапқаш елінің халқы біздерге есепсіз берген алтын, күміс, күріш, дәндерді сөздері сондай сүйкімді. Олар өздеріне сол жерде өмір сүрген әртүрлі халықтарды тарта білді. Олар өздері тартып алған жерлерінде тығыз орналасып, қажетсіз нәрселердің жасауы. Иоллық тегін аты бүкіл тарихта, сонымен бірге қағанатты түрік тарихында Күлтегін, Білге және басқа да батырлар олардың ерлігін ол тасқа жазып қалдырды. Иоллық тегін түрік халқының бірлікте өмір сүргенін армандады. Ол өзінің мына сөзінде елді сақтандырып, кімде кім түрік халқына тиісе, егер аспан айналса, егер жер астына айналса, түрік халқы сен онда жоқ боласың. Онда сен алға не артқа қашасың? Сен сонда жаңа жерде не аласың? Қаның өзен болып ағып, сүйегің бір төбе болады. Ал сенің ұрпағың өмір бойы құл болып, әйел қыздарың кім болады деген екен. Иоллық тегін өлгеннен кейін 739 жылы ең кіші інісі Білгеге берілді.